Сәлем, достар! Бәріміз білеміз, бір күнде 1440 минут бар, ал бір жылда 525 600 минут. Бір минутта не болуы мүмкін, ойлап көрдіңіз бе? Адам өмірінде бір минут әп сәтте ақ өтіп кетеді. Бүгін сіздер бір минут ішінде әлемде не болатыны туралы білесіздер. Сонымен, біз бастаймыз. Бір минутта жер бетінде 260 сәби өмірге келеді. Олардан 15-і мүгедек болып, ал 116 сәби кедей отбасында дүниеге келеді. 108 адам өмірден көз жұмады, 18-і аштықтан өледі. Бір минутта жүрек 72 рет соғады. 144 адам жаңа үйге көшіп өтеді. Бір минутта 116 жұп отбасы құрады. Бір минутта 10 миллионнан көп сигарет шегіледі және сигаретадан 7 кісі өледі. Бір минутта жер бетінде 5 рет сілкініс болады және 6000 найзағай соғады. Марк Скурер 21 мың доллар пайда табыс табады, Билл Гейтс 23 мың доллар. Nike компаниясы бір минут ішінде 36 мың доллар. Бір минут ішінде 2500 тонна қоқыс жиналады, 60-тан көп машина шығарылады, 65-тен көп телефон экраны сынады, 2 миллион Гуглдан ақпарат ізделеді. Бір минутта социальный сетьтерде 580 сайт ашылады, 280 миллион хат жіберіледі. Бір минутта Твиттерге 280 мың жаңа ақпарат кіргізіледі, 250 мың фотолар Инстаграмға жүктеледі. 1 миллион 400 мың минут Скайпта сөйлесіледі, 72 сағаттық видео Ютубқа орналастырылады. Достар, сіз бір минут ішінде не істеуге үлгересіз? Өз пікіріңізді комментарияға жазып қалдырыңыздар. Достар, видеомыз ұнаған болса, лайк басыңыздар. Сіздермен бірге Ерғали 00, по-моему. Каналымызға тіркеліңіздер. Келесі видеоларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.